Бауырсақ, бауырсақ, мен сені жеймін. Жоқ, мені жеме, мен саған өлең айтып беремін. Атамнан да қаштым, апамнан да қаштым, сенен де қашып кетемін. Апамнан да қаштым, атамнан да қаштым, қояннан да қаштым. Мен бауырсақпын. Орманда домалап келе жатырмын. Қандай тамаша күн! Әлі де домалаймын. Көбірек көру керек. Бауырсақ, бауырсақ, мен сені жеймін. Жоқ, мені жеме, мен саған өлең айтып беремін. Апамнан да қаштым, атамнан да қаштым, қояннан да қаштым, сенен де қашып кетемін. Апамнан да қаштым, атамнан да қаштым, қояннан да қаштым, қасқырдан да қаштым. Мен домалап келе жатырмын. Қандай керемет орман! Домалауға болады. Бауырсақ, бауырсақ, мен сені жеймін. Жоқ, мені жеме, мен саған өлең айтып беремін. Апамнан да қаштым, атамнан да қаштым, қояннан да қаштым, қасқырдан да қаштым, сенен де қашып кетемін. Апамнан да қаштым, атамнан да қаштым, қояннан да қаштым, қасқырдан да қаштым, сенен қашып кетемін. Қандай керемет орман! Орманда домалап келе жатырмын. Қандай тамаша күн! Әлі де домалаймын. Көбірек көру керек. Апамнан да қаштым, атамнан да қаштым, қояннан да қаштым, қасқырдан да қаштым, аюдан да қаштым. Бауырсақ, бауырсақ, мен сені жеймін. Жоқ, мені жеме, мен саған өлең айтып беремін. Апамнан да қаштым, атамнан да қаштым, қояннан да қаштым, қасқырдан да қаштым, аюдан да қаштым, сенен де қашып кетемін. Әнің жақсы екен, бірақ менің құлағым дұрыс естімейді. Тұмсығыма шығып өлеңіңді қайта айтшы. Жарайды, түлкі, қайталап берейін. Апамнан да қаштым, атамнан да қаштым, қояннан да қаштым, қасқырдан да қаштым, аюдан да қаштым. Түлкі, түлкі, сен мені жейін деп тұрсың ғой. Иә, жегім келеді. Онда тыңда. Ей! Апамнан да қаштым, атамнан да қаштым, қояннан да қаштым, қасқырдан да қаштым, аюдан да қаштым, сенен де қашып кетем. Апамнан да қаштым, атамнан да қаштым, қояннан да қаштым, қасқырдан да қаштым, аюдан да қаштым, түлкіден де қаштым. Үйге қайтайын, апам мен атам күтіп отырған шығар. Бауырсағым келді. Енді ешқайда қашпаймын. Бәріміз бірге шай ішейік. Апасы, бауырсаққа шай құй. Иә, құям. Осылайша бауырсақ үйінде қалып, бақытты өмір сүреді. Соңы.